сол оңай тілмен айтатын болсақ, біз берілген нәрсені 100 бөлікке бөліп, соның бірнеше бөлігін алғанымыз деген сөз. Пайыз мынандай символмен белгіленеді. Былай сызықша, екі жағында екі нүктесі бар. Ең бірінші мысал келтірейік. Мысалға, бізде мынандай бір үлкен осындай сызғыш болсын. Осы сызғышты біздер 100 тең бөлікке бөлетін болсақ, және соның тек қана бір бөлігін, кез келген бір бөлігін алатын болсақ, мысалға бір бөлігін алатын болсақ, мына бір бөлігін, сол мына жерде 100 бөлік бар деп айтайық. Мына толық нәрсе бұл 100% деп аталады. Орысша процент. Ал мына соның тек қана бір бөлігі бұл 1% деп аталады. 1%. Сондықтан пайыз дегеніміз бір үлкен нәрсені алып, бір толық нәрсені алып, 100 бөлікке бөліп, соның бірнеше бөлігін алуымыз деген сөз. Басқа мысалымыз бізде 100 теңге болсын, иә? 100 теңге болсын. Осы 100 теңгені 1000 бөлікке бөлетін болсақ, қанша теңгеден болады? 1 теңге болады, иә? 1 теңгеден 100 рет болады. Тағы сол сияқты. Осының 100 теңгенің сонда 1%, ол 1 теңге болады. Ал 100 теңгенің 50%, 100 теңгенің 50% бұл бізде 50 теңге болады. Өйткені біздер 100 теңгені толықтай алдық та, 100 бөлікке бөлдік, сосын соның 50-ін алдық. Міне 50% болады. Енді соған байланысты мынандай есептердің мысалында сол пайызды түсінуге тырысайық. 809. 100, 200, 300 санының 1% неге тең? 100-дікін таптық, иә, біздер? 100-дің 1% бізде нешеге тең? 1-ге тең. 100 санының 1%. 200-дің 1% бұл нешеге тең? Бұл 2-ге тең. Өйткені біздер 200-ді 100-ге бөлдік, және соның тек қана біреуін алдық. 200-ді 100-ге бөлетін болсақ, бізде ол 2 болады. Соның тек қана біреуін алатын болсақ, ол бізде 2 болады. Сондықтан біздің жауабымыз 2. Яғни 100 бөлікке бөлікте соның біреуін алдық. Ал 300-дікі ше? 300-ді 300-дің 1%-ын алу үшін біздер 300-ді 100-ге бөлеміз. Бұл бізде 3 болады. Соның тек қана біреуін аламыз, өйткені мына жерде 1%. Сонда бұл бізде 3 болады. Келесі есепті қарайық. Егер тауардың 70% сатылса, тауардың қанша пайызы қалды дейді. Ол дегеніміз біздің тауарымыз мынандай болып белгіленетін болсын. Осының 70% сатылды дейді. Мысалы, мынау бізде 70% болсын, иә? Осының 70% сатылған болса, оның қанша пайызы қалды дейді. Пайыз дегеніміз біз айтқандай ол 100 бөлікке бөлу деген сөз. Мынау толықтай алған бұл 100% болады. Соның 70% сатылды дегеніміз ол мына 70%. 100-дің 70 бөлігі сатылып кетті деген сөз. Оның қанша бөлігі қалды сонда? 30% қалды. 30 бөлігі сатылған жоқ. Келесісін қарайық. Астықтың 35% жиналса, оның қанша пайызы жиналуы тиіс? Бізде толық қанша пайыз еді? Толық барлығын қосқанда ол 100% болады. Осының 35% жиналған болса, 35% жиналған болса, қанша пайызы қалды деген ол 100%-дан 35% жиналды. Сонда бізде қалғаны бұл 65% жиналған жоқ. Қандай сандардың 1%, 1, 2, 3, 4, 5 сандарын береді? Қандай санның 1%? 1-ді береді. 1%-ымыз бізде 1 болса, онда 100%-ымыз бізде 100-ге тең болады. Өйткені бізде мына есепке ол кері есеп, иә? Өйткені ол бір толық нәрсені алып, 100-ге бөліп, соның біреуін алған болса, бізде 1 шыққан екен. Енді соның толығын табу үшін, оны 100-ге көбейтеміз. Сонда бізде 100 шығады. 2 үшін 200, 3 үшін 300, 4 үшін 400, 5 үшін 500. Өйткені 5 деген ол
1% ғана. Ал 100%-ын табу үшін оны 100-ге көбейту керекпіз. Келесін шығарайық. Метрдің 1%, килограммның 1%-ы неге тең? 1 метр дегеніміз бұл бізде 100 сантиметр, иә? Сонда 1 метрдің 1%-ы бізде осы метрді 100-ге бөліп, соның біреуін алғанға тең. Ал біз оны 1 метрді 100-ге бөлетін болсақ, біз сантиметр аламыз. Сонда бізде 1 сантиметр болады. 1 килограммдікі, 1 килограмм дегеніміз бізде 1000 грамм, иә? Сонда 1 килограммның 1%-ы ол 1000 граммның 1%-ына тең. Ол дегеніміз 1000 граммның 1%-ы ол 1%-ы ол бізде 10 граммға тең. Міне осылай шешіледі.